Ladies and gentlemen, Daja Hao, Assalamu alaikum. We continue our talk show in three languages: English, Chinese Mandarin, 用三种语言，英语、哈萨克语和中文进行我们的有关新疆在教集中营的爆料节目，请关注我们。Біздің Қытайда 3 миллион қандасымыздың тауқыметті тағдыры туралы, ондағы саяси үйрену деп аталатын концлагер түрме туралы ток-шоуымызды видео ақпаратымызды жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Please, with us, we continue our talk show. Today, in our organization, called the Atajur, in our office, have so many visitors, and they will give the first hand the facts about the re-education camp at China. And today we have one little visitor, and we listen from them, and they will tell about their relatives who detained at re-education camp at China. 今天我们阿塔主的志愿组织在阿拉木图的办公室来了一位小朋友和他的直属亲戚。今天我们的访客也比较多。有关新疆在教集中营的爆料节目，我们会继续下去，请关注我们。Ал енді қарындас өзіңнен бастап мына кішкентай қызыңыздан таныстыра кет. Не жағдай, не әңгіме болып жатыр, камераға қарап айта бере ал. Біз былтыр 11 айда осы қызды, менің кішәкемнің қызы болады, әкеп тастады маған Петропавлға. Иә, Петропавлға апарып тастады. Сосын дәбеніспен алып қалдым. Сенім хатпенен? Иә, сенім хатпенен алып қалдым. Оқытуға? Иә, оқытуға, мектепке бердім. Өзіңізді айта кетіңіз, аты жөніңіз кім? Мен аты жөнім Тұрсынажы Балғынқызы болам. Тұрсынажы Балғынқызы, е? Балғынқызы болам. Бұл баланы алқағаныма 1 жыл болды. Сен атың Балғын шығар? Иә, атым Балғын. Балғын Тұрсынажы қызы? Иә. Солай болды. Иә. Содан бұл баланы алқағаныма 1 жыл болды. Енді бұның әке-шешесінен хабар жоқ не. Баяғыда бір 6 айдың амалдында ма бір сөйлескенбіз. Жақсымыз басқа ештеңке айтпайды. Бұның өзі, бұл баланың өзі бір әкеден бір ұл, бір қыз. Ағасы бар, ағасы 22 жаста. Ол бала Шымкентте оққан. Талдықорғанға келіп, одан кейін бір Қытайға барам деп, сонымен Қытайға кеткен. Қытайға кеткеннен кейін ол баланы сен шекарада неге көп өтесің, Шымкентте не оқыдың, Қазақстандағылармен неге сөйлесесің WeChatта деп, сонымен ол баланы 1 жылға үйға немнеге саяси үйренуге кіргізді. Кіргізіп осы шығарғанда бір жақын ара бір ас кесе 1 айда болған жоқ. Содан кейін ол 1 айда болған маған біз Қытайда сөйлесіп жүрген туыс-туғандардан білдік шығарғанын. Содан бұл шешесі айтқан, мен 1 айдан кейін келем деді, ол жоқ болды. 3 айдан кейін келем деді, ол жоқ болды. Міне аз күнде маған айтқан, біз 10 айдың осы октябрьден кейін барамыз деген. Тағы да бермепті. Ешқандай паспортын да бермепті, ықтиярхаттарын да бермепті. Сендер енді 3-ші рет о жерде, енді Қытайда 1-ші рет сұрағанда ескерту береткен, 2-ші рет сұрағанда тағы үндемейді екен. Сосын 3-ші рет сұраған кезде олар саяси үйренуге кіреді екен. Паспортын сұраған үшін? Иә, паспортын сұраған үшін кіргізеді. Сол үшін ол кісілер 3-ші рет сұрағаннан қорқып отыр екен. Сондықтан бұл бала енді өздеріңіз ойлаңызда 1 жылдан бері әке-шешесін көрген жоқ. Атың кім, қызым? Сағыныш. Әкең аты кім? Кімәлі. Кіміңәлі, ә? Әкең сағындың ба? Иә. Қанша уақыт болды көрмегеніңе? 1 жыл. 1 жыл болды. 1 жыл болды, е? Шешең аты кім? Сағыныш. Шолпан деп. Шешеңнің аты, шешеңнің. Шолпан. Шешеңді де 1 жыл болды ма көрмегеніңе? Қытайлар жібермей отыр ғой әкең мен шешеңге? Иә. Ағаң ше? Қаншасын сынып оқисың Сағыныш? 1-ші сынып, е? This is a very hard history to explain, and let me try to translate it to English. This little daughter, her name is Sağыныsh Gımıngalı. Name is Sağыныsh, family name is Gımıngalı. And this lady said her name is Balgın, family name is Tursunajı, Balgın Tursunalı, and she told about her relatives, directly relatives, who arrested in China. Name is
Gümengäli Kümüskan ye, әкесінің аты. This little daughter's father's name is Gümengäli Kümüskan, name is Gümengäli, family name is Kümüskan, and mother is Şolpan, Ulukpan, name Şolpan, family name Ulukpan, and also 1 year passed, the Chinese officials arrested their passports and confiscated all their documents and don't allow them going to Kazakhstan. So this little daughter, little girl, Sağыныш Gümengäli, now living at Kazakhstan without her father and her mother. It is very hard when I ask little daughter Sağыныş, when I asked her if you, did you miss your father and mother, she cried. And it is so unbelievable and unimaginable. One little daughter studying in first class, and it is really unbelievable. Since the Chinese officials, they have one unwritten rules that if somebody, some Kazakhs ask the confiscated the passports, gives them back. The first time the Chinese office warning them, second time is always warning them, and if they ask the confiscated the passport third times, they will arrest the people and put them to jail. And this is a Chinese rule, but never written on paper. 这位女士今天访问我们阿达州的志愿组织的这位女士叫巴根托尔森阿芝。 他的名字是巴勒根，姓是托尔斯纳支。他将他的直属亲戚，他们的名字叫Gümengäli Kümüskan，名字是Gümengäli，姓是Kümüskan。还有他的Şolpan、Ulukpan，Şolpan是名字，Ulukpan是姓。因为这个Gümengäli和Şolpan，他们有一个女儿叫Sağыныş Gümengäli，坐在我旁边的这位小女孩子叫Sağыныş Gümengäli。 他1年之前，他的父母把他送到哈萨克斯坦，然后给这位巴勒根女士写了委托书，让他把帮这个小孩子上学。然后本来打算移民到哈萨克斯坦，当他们回中国要办理他们的手续的时候，被中国当局非法的没收了他们的证件。到现在为止，他们无法获取被没收的证件。中国当局有一个莫名其妙的一个政策，一个土政策。 如果这些哈萨克人要回他们的证件，问第1次的时候要受到这个当局的警告，问第2次同样受到警告。如果要问第3次，这些人无条件的被抓，然后就关进政治学习集中营。这是中国的一个土政策。这位小女孩子Sağыныş Gümengäli，当我问起她是否要向她的父母的时候，她几乎要哭了。一个小女孩子的。 一个幼稚的心灵被中国当局种种这样摧残，把他一个家庭分散在2个国家，摧残这个家庭，确实让人无法想象，也是让人无法相信。可确实一个有确凿的证据，这些人他们就是提供这些他们有关亲戚的爆料。This is a really tragedy in our society, but. It is so hard to explain and hard to believe. It is unbelievable and unimaginable things that really happened in China. One family separated the 2 countries, daughters living at Kazakhstan without fathers and mothers, and the parents living at China, all documents confiscated by the local officials. This is China. And сіздердің айтуыңызша барлық қарындас, сіздердің мына күнесте ғой жаңағы туысқандарыңыз Gümengäli күнесте, күнестің қай жерінде? Екінші стадионда. Күнестің екінші стадионы, бұл енді екінші стадион деген. Бұнысы қант зауытта істейді, Таңшаңда дейді ғой. Таңшаңда істейді, қант зауытында. Қант зауытында әйел екеуі жұмыс істейді. Сол екеуі де? Екеуі де жұмыс істейді сөрде. Уақыттық жұмыскерлер ғой. Ана әкеміздікі ғой енді штатты дегенде шешеміздікі уақытша. And this lady Balkan Tursunaji tell us the Gümengäli Kümüskan and Şolpan Ulukpan working at the sugar factory of the Xinjiang County of Kazakh Autonomous Prefecture.
这位巴勒根女士说，她的这些亲戚根本按了库姆斯汗和乌鲁班、说班，他们都在这个伊犁哈萨克自治州的糖厂正式的上班，可是他们还是投证件被照样没收了。Енді мына гіміңәлі дәурен туралы айта кетейік. Дәурен Шымкентте оқыды, е? Баста Шымкентте оқыды. Сосын барып, неден Талдықорғаннан шопырлық кінәшке аламын деп шопырлық оқыды. Сол кінәшкесін алатын аралығында сол Қытайға барғысы келді да, бір барып келу болды да, оның ойы. Содан жібермеді. Ана Шымкентте оқуын тәмамдап еді? Тамамдаған жоқ, онда бітіре алмады. Сол қайтадан келіп оқитын болған. Сөйтіп ұстап алып кетті. Иә, ұстап алып кетті да, содан жоқ болды. And this little daughter, she have one brother, elder brother, called Dauren. Name is Dauren, family name is Gimengala. He studied at Shymkent, at he studied university at Shymkent, one of the big city of Kazakhstan Republic. When he going back to China, they arrested Mr. Dauren Gimengala and he detained in almost 1 year, and 1 month ago he released from the re-education camp. 这位小女孩子Sağmış Gimengala，她有一个哥哥叫Dauren Gimengala。Dauren Gimengala在哈萨克最大的城市之一奇姆肯特上大学，他上的是这个书艺。然后他要去探亲回中国的时候，他的护照照样被没收，然后又关进政治学习集中营，关了1年。 就是1个月之前，就是2018年9月被释放出来的，可是他的护照还没有退还给他。这样一个家庭就这样的分散在2个国家，这确实一个让人无法相信的事。Okay, ladies and gentlemen, we have to say if you have any idea to write a report, or if you want to know what happened at the re-education camp at China, just call us or come to Kazakhstan. Бұл Сағыныш Гімеңәлі қарындасымыздың әкесі Қазақстанға біржолата қоныс аударған қазақ екен. Бұл кісінің міне оралман куәлігі де бар екен. Қазақстан Республикасынан алған оралман куәлігінің Алматы облысының жұмыспен қамту, үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының берген оралман куәлігі нөмірі 55882. Бұл жерде берілген куәлік жаңағы Күмісхан Гімеңәлі деп берілген. Туған жылы 68 жылы 13 шілде осы оралман куәлігі берген. Енді осы Күмісхан Гімеңәлінің жаңа Қытай паспорты бар. Бұнда Гімеңәли Күмісхан деп жазған. Қытай паспортының нөмірі E26979527. Арғарай оның жеке жаңағы информациялар жазылған. Қытай паспортының мерзімі 2024 жылға дейін жарамды. Міне қазір міне осы Қытай паспортының жекелеп сіздерге анықтап тұрып көрсетейік. Яғни бұл Қазақстанға біржолата қоныс аударған оралман деген сөз. Енді мынау оралман куәлігі, міне Қазақстанға келген оралман Қытайға барған жерінен қайта тұтқындалып жіберілмей отырғанына бірден бір дәлел осы. And let us try to translate it to English. This person, Күмісхан Гімеңәлі, he is a repatriate, came back to Kazakhstan because fatherland is Kazakhstan. We have one document called the Oralman. The Oralman document is a repatriate document of who is immigrated to Kazakhstan. It is given by our government only to the Kazakh nation who born outside of Kazakhstan and came back Kazakhstan again. This repatriate document, and this repatriate document is given by the government of Kazakhstan, the Almaty prefecture, and his document's number is 5882, and the writing her ID number, name is Күмісхан Gімеңәлі, and born on 13th July of 1968. This is his repatriate document. And we can say this repatriate document is one document. He is immigrated, but when he going back to China, Chinese officials arrested her unlawfully. This is his passport, Gімеңәли Күмісхан. This is his Chinese passport. They're writing all kind of information of his personal ID information right down here, and when this repatriate is going back to China, they also arrested him. His Chinese
passports number is E26979527, and the Chinese passports type is P, and the name is Gemingali Kumishan, born at 13 July of 1968, and this part's valid time is to 3rd August 2024. This is his Chinese passport, confiscated by the Xinyuan County of Ili Kazakh Autonomous Prefecture, China. 这是一个他的一个回归哈侨证，不是华侨，哈侨。只要是出生在哈萨克斯坦国外的哈萨克人，哈萨克斯坦共和国劳动部他要给分发一个这样的一个归侨证。这个归侨证也在哈萨克文，它要被称呼为是 oral manquan， 等于是英文里面的 repatriate， 就是我们把它称之为归国哈萨克人证件。而且这个证件它上面写着它的这个证件号是5882，还写着他的名字 Kumishan Gemengan， 还写着他的出生的日期7月13号1968年，还有相关的信息。这是一个纯粹的一个回归哈萨克斯坦的一个侨民。可是当他回到中国的时候，照样被没收他的证件，一个家庭不得不分散在2个国家。这是他的中国护照号。照样被新源县，就是伊犁哈萨克自治州新源县照样被没收啊！他的护照的这个证件，我现在给您念，他的中国护照是一个个人护照，上面写的是126979527，上面写的这个中文的名字革命艾里库密斯汗，出生于1968年7月13日，护照的有效期是2014年8月3日为止。这是一个护照的这个个性，上面写的是 P。这个 P 是他的个人护照，这不是公务护照，也不是外交护照。按中国的法律，这个 P 护照就是个人护照，它是属于个人的，也是个人的财产。任何一个单位，这个中国的护照法，我曾经很仔细的阅读过。这个护照法上写的是个人护照，任何一个单位不可能没收，也是不可能非法的扣留，也不可能当作抵押物。虽然中国的法律写在这个明文规定，中国当局新疆伊犁哈萨克自治州新源县还是照样非法的扣留这些哈萨克人的护照，等于是中国的法律等于是写在这个厕所之上，同样是没用的。And we also have one document is called the Kazakhstan green card. This green card we all give the Kazakhs who born outside of Republic Kazakhstan and settled and lived at Kazakhstan for so long time. This ID green card's name is Ulukpan Sholpan. The family name is Ulukpan, name is Sholpan, and the green card's number is 041780960. This is her green card, also confiscated by the Chinese officials. 这是我们坐在旁边的这位萨根是他的母亲的哈萨克斯坦绿卡，这位绿卡是定居在哈萨克斯坦的外国的，出生在外国的哈萨克人才能获得的一件证件。这个证件上面写的是姓氏乌鲁班，名是双班，而且这个他的绿卡 green card 的绿卡的证件号是0417809000，上面写的很清楚。 虽然都是合法的证件，照样被新疆伊犁哈萨克自治州新源县当地非法没收，导致一个家庭分散在2个国家。Phone number in Kazakhstan. You can call us or text us anytime, anywhere. Because about the re-education camp, the first-hand materials we will give you because in Kazakhstan there are living almost 500,000 Kazakhs who born in China and immigrated to Kazakhstan. So if you need any kind of first-hand information about the re-education camp, just call us. 大家，我们会继续下去。如果你们想获得有关新疆在教集中营的爆料的第一手资料，请尽管与我们联系，这是我们哈萨克斯坦电话号码，或者你可以给我们发短信。因为新疆在教集中营的第一手资料我们会提供，因为在哈萨克斯坦目前生活着将近50万个出生在中国新疆，然后移民到哈萨克斯坦的哈萨克人。
他们每一个家庭都有一个直属亲戚被关在政治学习集中营。如果你想获取技术资料，请尽管与我们联系。Thanks.